Ассаламу алейкум барлықтарыңызға. Мынау MetaTrader 5 мобильный түрі. Бұның пайдалануға қолайлы жерін сендерге көрсетейін мен. Көп адам бұны білмейтін де шығар. Білетіндер де бар, білмейтіндер де бар. Мысалға, допустим, баға мысалға өзі жерге келеді дейік. Өзі жерге келеді деп есептейсіңдер. Сосын кейін қайтады деп ойлайсыңдар да, мысалға. Енді кіші таймфреймді көрейік, мұн жерде қандай екен қазір тәтір. Так, мынаны бетейін де, так, жерден мынаны мына жерге қояйын. Допустим, баға осы жерге келеді деп есептейік. Енді кіші таймфреймді көрейік, мынау 1 сағаттық, так, 15 минуттықты көрейік, не қыл дейтін. Осы жерге жобалап. Так, 5 минуттықты қарайық. 5 минуттық таймфреймді, так. Ладно, мысалға ретінде да, допустим, осы жерге келеді деп есептейік. Біздер лимитке ашуымыз керек, мысалға да. Лимитке ашуымыз керек. Ол үшін істейміз лимитке ашу үшін. Мына батырманы көріп тұрсыңдар ма? Мына бергі. Соны басамыз. Мына жерге шықты мінекей. Көк сызық. Астында тұрса, мына жүріп атқан бағаның астында тұрса, бай лимит болады. Үстіне қойсаң, sell лимит болады. Сол жерге қоямыз, sell лимитке, былайнан, мысалға, допустим, бүйтіп қояйық. Енді бізге не керек тағы, мысалға, стоп-лосс қоямыз, мысалға. Мына стоп-лосс деген мынаны басамыз мінекей. Мына жерде стоп-лосс деп тұр мінекей. Мынау take profit, көрдіңіз бе? Мына жерде sell limit деген бар. Егер sell лимитті бассаң, үстінен бір рет бассаң, ол buy stop болады. Жоғары қарай дәлше кетеді десеңдер, buy stop қоясыңдар. Енді сол жерден төмен кетеді десеңдер, онда sell лимит қоясыңдар. Енді, допустим, осы жерге лимитке қоясыңдар, бізге sell stop керек. Stop loss. Мына stop loss үстін бір рет басасыңдар, мына жерден. Мына stop loss дегенде. Бір рет бастыңыз, мына сары шықты. Кейде мына жерден шығады, әртүрлі любой жерден шыға береді. Соны жоғары қарай көтересіңіз, мысалы, мына жерден келеді де, мына стоп лосс осы жерге қойдық деп есептейсіңдер. Енді мына жерге сіздер мысалға стоп лоссқа $10 қойғыңыз келсе, мына жерде мысалға қазір $3 бірдеңе доллар деп тұр, көрдіңіз бе? Соны көбейту үшін мысалға мына жерде мынау бар мінекей. Соны басасыңыз, сол кезде мына жерге шығады мінекей. Мынандайлар шығады мінекей, лот шығады. Енді біз мынаны $10 апаруымыз керек. Ол үшін істейміз. Мынаның оң жағын басамыз, мына buy деген жақ беттегі мына стрелканы басамыз, мына құрттай стрелканы. Соны бүйтіп басамыз. Содан кейін мынандайлар тұрады мінекей. Мынау бар, мына жерде тұр, қайқы еді. Қазір. Мына жер бар, мынаны басамыз. Мынаны баспаймыз. Мынаны басамыз. Міне, көбейткенде мынау өзгеріп жатыр, көрдіңіз бе, мінекей. Мынау өзгеріп жатыр. $4 болды, 5, 6, 7, 9, $10. $10 қоясыңыз. $10 қоясыңыз. Содан кейін барып, мына жерде мына көк стрелканы көріп тұрсыз ба? Сол көк стрелканы басасыңдар. Міне. Сосын мына установить дегенді басасыңдар тағы астындағы. Установить. Міне установить етілді. Енді бізге оның тейкі керек. Допустим, қай жерге бару мүмкін, мысалға. Так, бүйтіп көрейік енді, так, жарты сағатты көреміз, 1 сағатты көреміз. Мысал ретінде де, ладно, бұл жерде ештеңе байқалмайды. Так, тренд бізде жоғары төмен де. Осы жерге келеді де, баға мына жерге барады деп есептейік. Мысалы, лоуды обновить етеді. Енді біз істейміз. Жаңағы сызық бар ғой, біздің жерде лимит. Соның үстінен басамыз, немесе мына стопты үстінен басамыз. Бүйтіп басқан кезде астында тағы да мынандайлар шығады мінекей. Stop loss, take profit деген. Соның take profit дегенді басамыз. Сол кезде мына жерге міне жасыл шықты мінекей. Соны
мынаның астына қоясыңыз. Так, стоп лосс $10, take profit $39 мінекей. Содан кейін барып қайтадан мына стрелканы басасыңдар. Установить ету керек бүйтіп мінекей. Сосын изменить дегенді басасыңдар. Міне болды, астында тұр мінекей. Мынау take profit, мынау стоп лосс. Мынау біздің точка входымыз жаңағы. Қазір орында сары сызық тұр. Так, содан кейін не бар мына жерде? Мысалға бүйтіп қозғай беруге үстіне бір басасыңдар, былай қозғай бересіңдер. Қозғағаннан кейін міндетті түрде мынаны басасыңдар. Егер стоп лосста take profit өзгертетін болсаңыз. Так, содан кейін барып допустим, баға мынаған келді, сіздің лимитіңізді алды да төмен қарай кетті. Тағы бір коррекция жасады, тағы төмен кетті. Коррекция жасады, төмен қарай кетті дей берейік та, мысалға. Сол кезде не істейсіңіз? Мынау бар ғой, мына стоп лосс. Соны мына жерге жылжытасыңыз, мына жерге жылжытасыңыз. Буға. Мынандай болып тағы бір коррекция жасап төмен кетсе, одан кейін мына жерге қоясыңыз. Сөйтіп кете бересіңіз. Мысалға бүйтіп. Алды, кетті, коррекция, импульс, коррекция, импульс, коррекция, импульс, коррекция, импульс. Мынаған дейін барғанша стоп лоссты бүйтіп жылжыта бересіңіз. Мына жерге қоясыңыз, мына вышкаға қоясыңыз, мына хайға қоясыңыз, мына хайға қоясыңыз. Егер мынаған жетпей, баға кейін қарай қайтып кеткен жағдайда сіз бәрібір плюспен жабыласыңыз да, без убытокпен. В общем, түсінікті болған шығар деп ойлаймын. Бұл лимитке қоюға. Ал енді рыночныймен ашатын болсаңдар, мысалы данный моментке ашатын болсаңдар, дәл осы жерде. Төмен қарай ашатын болсаң, мына селді басасыңыз мына жердегі. Мына сел дегенді басасыңыз. Жоғары қарай ашқың келсе, мына buy дейтінді ашасыңыз.